бес әлеуметтік бастама қоғамның әлеуметтік бірлігінің тұғыры дәл қазір осындай атаумен бейбітшілік және келісім сарайында қазақстан халқы ассамблеясының жиырма сессиясы басталды алқалы жиын мемлекет басшысы нұрсұлтан назарбаевтың төрағалығымен өтіп жатыр оған еліміздің түпкір түпкірінен түп, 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 және шет мемлекеттерден мың жарымнан астам делегат келді ұлттық киімдер киген әр этнос өкілдерінің жүзінен бейбітшілік пен достықтың ерекше үлгісі байқалады жалпы қазақстан халқы ассамблеясы алтаудың ала болмай төртеудің түгел болуын көздейтін бірегей бірлестік ел ішіндегі бірліктің өзіндік моделін қалыптастырған ұйым сондықтан елбасы бір шаңырақ астына біркен қазақстан халқы үшін жылдағы дәстүрі бойынша береке бірлікті бекемдеу жолдарын айқындап береді